Елімізде білім беру мекемелерінде жүргізілетін тексерістердің саны көп, сапасы жоқ, яғни негізсіз өтеді. Бұл туралы бүгін мәжілістің әлеуметтік-мәдени даму комитетінің отырысында айтылды. Мәселен, білім беру мекемелерінде ресми түрде бекітілген тексеріс саны жылына 10-15 рет, ал шын мәнінде бұл көрсеткіш одан 2-3 есеге көп. Орта есеппен айына 2 тексеріс жүргізіледі. Олардың ұзақтығы 2 күннен басталып, 1,5 айға дейін жалғасады. Ал мамандар тексерушілер талап ететін ережелер мен нұсқаулардың барлығын орындау мүмкін емес деп налайды. Тексерулердің басым бөлігін аудандық және облыстық білім беру басқармалары жүргізеді екен. Тексеріс барысында мұғалімдер тексерушілер талап ететін қағаздарды толық ұсынып қана қоймай, бес бармақ тарту, қарсы алу мен шығарып салу рәсімдерін өз мойнымен көтереді. Тексерулердің басым бөлігін аудандық және облыстық білім беру басқармалары жүргізеді. Ал мұндай тексерулер білім мекемелеріне бірнеше сағат бұрын ғана қоңырау шалу арқылы ескертіледі. Сосын тексерушілер ешқандай қызметтік куәліктерімен тексеруге негіз болатын құжаттарды көрсетпейтін көрінеді. Тексеруші органдар тарапынан орын алатын мұндай өрескел бұзушылықтардың өзі алаяқтарға тексеруші мәртебесін иеленуге оңай жол ашатынын аңғаруға болады.